Кешке 9-шы арты эфирде Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше хәзер болашақ темалар хақында. Шүпні қоя елдерге. Яланы бір яққа, металлы екін яққа, батареяларын шеш яққа. Бұл сұрауға жауапын Татарстан ішімағы палатысында әзілдәділер. Анда Феризе Мәжитова да болды. Қазан өзегінде қора топ. Бұл бір ритуальный услуги тұл үш ақыры, бұл радиосу ақты сұстамында. Қора түсінің ешін қабыл етмелер. Оңырсыз тәжірбе турында Гүлнәс Сәйфетдинова. Шетел қонақлары Роспотребнадзор идарасына нинди сұраулар білән мұражағат еткен. Работы городского транспорта, проживание в гостинице. Аларға ярдәм ету үшін нәрселер ішленілі. Руслан Хусындинов шул хақта. Халал дуңгыз продукциясы артынан киштәләрдә халал сұра барлыққа келерме? Магазиннарға, сетларға шығып инде қарап йөрделәр. Халал стандартлары Татарстанда ничек үтәлә? Ләйсән Сабирова репортажында. Қазанда әжейге шілі хәм хава тұрышы, яқын күнлерде Татарстанда өзгерге жиынмай. Мұндай кескен әсіні білгіштер күшті антициклон білен аңлата. Ол хава ағымларына кірге қымашаулы етінлер қысқа болу себепті хава бик тез жылына. Шолайда бүгін ұрыны білен ешінлі яңғыр яуы бітті, қойбір ұрынларда бұз да түшкен. Социал шілтерлерде таралған видеолардан көрінгенше машина үстілеріне бұз тәгәрі. Жүңу паркында жиылған су машина тәгірмешілерін қопларлық дәрежеге жеткен еді. Кеш хава тұрышы ене өзгеріге мүмкін деп фаразды синоптиклары кешке 8-де Татарстанның қойбір орынларында яңғыр яуып, жел күші секундына 17-22 метрге жетуі ықтимал. Температура 2 градусқа түшешек, ілтеге есе 28-32 градус дәрежесінде әссі болашақ. Атына ақырына қадар Татарстанда әссі хава тұрышы күтілі. Әссіден әлтеревшілер су бойларына ашыға, көлге барып, ял етем дейсен, түлі. Қазанның изумрудны көліне машинада келушілерден шулай салым жиялар екен. Ел өтушілер біздің редакцияға шалтыратып зорын жеткерді, ны ішін жей сайын көл бойында законсыз бизнес шешек ота деп оптырылар. Су елінде кім хәм нинди хуқуқларды оқша әшлейсің біздің хабаршілер онда барып та қойтты. Түршіру түркімі кеткеннен соң бұл мәселенің нинди бұрылыш алуы хақында Гүлнәс Сәйфетдинова. За деньги, что ли, здесь? Да. А бесплатно можно заехать? Бесплатно нельзя. Күл бойына қадар өтемдесең, 100 сум түлерге тұры келе. Оқша бермеше шлагбаум ашылмай. Кімдер бір сөзсіз түлеп, тынышлап, ял итуіні үстін көре, кімдер қоршылық көрсетіп қарай. А лицензия есть? Да. Лицензия. Лицензия начальство, я какой реабилитер. А кто начальник? Начальник пока уехал. Түлерге тілемеушілер үшін үсте тағын бір машина қой орыны бар күлден 150 метр ералықта, лекен парковка шимбе ертесінде енді тулы дейерлік ял итушілерге орын сайларға тұр келе екен. Я девушка с ребенком. Мен бала білен барам, әйбірлерім көп. Оқша сұрап тұрған иратқа қоршылық көрсеті алмай менде. Ничего не меняется у тебя? Бір нәрсе өзгермей, хамашул халмында законлы ма, юк ма, кім білген? Ел сайын шундай көрінішті халық шлагбаум қойышыларына алышына енесі. Мұндай ішшенлікіне прокуратура біргіне тапқыр текшірмеген. Міне бұл юлы да ял итушілерінің қоризасы бойынша полиция келі лицензиясы сүшмәкерлік ішшенлік алып бару бойынша административ біркітіне түсілген, шуннан соң шлагбаумын алғаннар. Юл ашық, ләкен проблема мұның білінгіне бітмей. Те люди, которые съезжают вниз. Су бойына қадар барып тұқташылар, олар бүтінай білмелердір. Онда су сақлау зонасы машиналарда кіру бүтінай тыйыла. Бұл территорияның бір үлеші муниципалитетқа қарай, екіншісі сақлағыш зона. Оқша жиышыларда да машина білен күл бойына қадар барушыларда да ғайып бар болып шықта тәртіпіні кім орнаштырыр, рейдлар өткеріп, аңлату үшілері алып барға деген фикірлері де бар. Гүлнәс Сәйфетдинова, Рәмзил Гарипов, Александр Лабанов, Яңалықтар ғасыр каналы. Лоиш районындағы шүп полигонында яңғынды бүгін толысынша сөндірәлер, онда отынан күннің ісі тұруынан шығу ихтимал дейлер. Яңғын сөнсе де проблема қола, шүпліклеріне нешік ябарға, хәм кішілеріне оларының зиянынан нешік соқларға. Ел сайын әр кім 600 килограмм шүп шығара. Ел бойынша полигонларда 100-ден миллиард күн күріш қолдығы йота. Бүгін Татарстанның іштимағай палатасында озған жиылышта шул турда фикір алыштылар. Оларына Феруза Мәжитова жеткірір. Ибрахимов урамындағы йыртларының ішіп алдында пластик шешелерінегіне ойырып жиу мүмкінлігі бар. Әгер кәғаз, пияла, ризық ішінде мақсус контейнер қойылса, хәр бірсін ойырып салар едік деймінді ешәушілер. Жиыр едік, раз шылай керек болға штар деплі болар еді. Мен мұны бик керек деп саным. Әгер біз Европаға яқынлашырға тілейбіз екен, олардан өрнек алып, ойрым жиырға керек. Бүгінгі күнде Россияның түрлі полигондарында 100 миллиард тонна шүп ята. Майданы бойынша ол тулы бір ел қадар. Әйтек, Европаның Нидерланды шондай ук майданға ие. Кішілік дүниесі шүптеп атмас үшін, оны қоя да болса, қою зарур.
Лоиш районында 3 күннен бирле пысқыған шуб проблеманы яңадан ашып салды. Нәшел шубләк яңғада мен анда инде диаксиндар шыға. Аны инде бір нәрсе де шләп болмай. Ол диаксин қазанға келе, мен шоны сулейбіз, шоны үлейбіз. Әгер де теге заводты яндырсақ, пластмассаларына башқа нәрселерін диаксин чекмей. Шуб проблемасы бүгін іштимағай палатада қабырғасы білен қойылды. Шубны ойырып жиырға. Бұл үшін түбекте белгілеп қойылған оператор башқарға тейжді экология министрлігі вәкілі. Әліге ол белгіленмеген. Қайбір төләпләр өтелмесе, ол операторның керегі де йоқ дейлер Қазан мэриясында. Отсортированный объем отходов нужно куда-то девать. Егер ойрылған шүптен икеншел шимал жетештірілмейкен, оны ойрып тұрының мәғнәсі де йоқ. Ә шимал жетештіру ол отошлы түгел. Хазір біріншел шимал білен ішлеу қолдықларыны ішкертуге қорағанда ұшсызырақ қашыға. Шуның үшін ішкертуіне жойға салу үшін федераль программа болдырға керек. Бүнгі ұтырышта Қазанда дүзілерге тейшілі шүп яндыру заводы вәкілләрі де қотнашты. Что из себя представляет наш завод? Біздің завод ол электростанция, шүп яғып энергия алынашақ. Біз бары тек ішкертілуден қалған шималынығына қабыл етешекпіз. Шүп яндыру заводы ғымымен шүпіне ойырмыша қабыл ете алмай. Олар оғылы білен тоғылы кібік. Ойырып жиыны Қазанда Авиа түзіліш районынан башылар. Тезден анда яшаушыларға ол тәжірибе рәуішінде мәжбүрі болашақ. Фәрүзә Мәжитова, Рәмзил Гарипов, Яңағастар каналы. Қазан үзегінде қора топ Островский урамында түбек дәрежесінде соқлана тұрған тарихи һәйкәлләр янында қора төске буялған бина қалқып шыға һәм башқалы халқын аптырашта қалдыра. Бұл бүтәннәрдән айырылып тұру теләгеме, тарихи үзектәге таләпләрне соңға сукмаумы, әллә ғүмүмән қоршылық белгесеме? Бина хужасы құрылманы хәрәбәләрдән тұрғыздым ди һәм мындай мөнәсәбәткә аптырый. Төстәр турындағы бәхәскә Гүлнәс Сәйфетдинова ашыклы кертергә тырышты. Қазан үзәгінде тарихи биналарға сұқланып барабыз әйтек мінәмінсі еш тамашашы театры анда әлік шәрік клубы болған дәулет тарафыннан сақлана тұрған құрылма. Аны ұзуға мінә шушындай қоп қара айырт. Тарихи биналардан түсі біленді, түзілішті қолданған материаллар біленді айырлып тұра. Ғадәти болмағанға көз түшмей қалмай, көпләр қора айырт янынан аптыра бұза. Бұл бір ритуальный услуги түгіл, шалқыра ол болырға деші уақыт системінде. Ол бүтін мына урамның емін бұзып тұрған мүмкін. Свете всех светлых тонов. Башқа ашықты слабиналар янында мұнысы бігірек үшкіріп тұра, аны керден бұярға керек. Қараға бек келішмейінді. Сөтке центр. Бірінші болып, юртқа Татарстан президенті ярдамшысы Алесе Балтусованың есі кетті. Большому сожалению. Қызға аша қашы бұ бина бүтін талапларына бұзып тұрғызылған. Түсі күні түгіл, геометрик формасы оқ дұрыс түгіл. Өз білдігі біле ішілегенлері көрініп тұра. Шәхәрнің баш рәссамы, баш архитекторы білен келішілмеген. Островский урамдағы 12-ші йорт архитектура һәйкәле түгел, әмма мәдәни мирас объектларын саклау зонасына керә. Шуңа билгеле бер таләпләр бар. Тышкы ягын эшләгәндә табигый материаллар һәм тыныч төсләр куллану рөхсәт ителә, ә артык тәсир итә торган рәсем, бизәк, мозаика кулланырга ярамый. Бер яктан эшләгәннәр үзенчә аларның өчен бу реклама шундый прием шикелеп эшләнгән, видимо. Ә менә алюминиевый прием ишекләр. Ансен де бірнешік де батми. Сделали усиление здесь, потому что здесь обрушился кирпич сверху. Ворота все кривые. Геометрия не соблюдена. Бина хужаларының өз жауабы. Түсті қора түгіл, сұры деп түзетелер. До этого здесь здание было, говорят, керосинка здание. Моңа қадар мында керосин сатқанлар бина 17-ші ғасырға қарай идәне юқ иде. Иденін ясаттық, негізін текшерттік. Тышқы яғына да бірне қадар өзгәріш кіртерге тура келді. Хәзір мында Сарахана чемпионат уақытында көп қонақлар болды ди Константин. Кереден башқа түске бояу ықтималы да юқ түгел. Қазан мэриясында бұл халге ашықлы кірттілер. Бүгінге шәһәрнең архитектура һәм шәһәр төзелеше идарәсендә әлеге объектның тышкы рәвешен һәм керү зонасын тикшерү буенча проект документы юк. Хәзер идарә ачыкланган хокук бузу очрагы буенча мәдәният министрлыгына мөрәҗәгать әзерләй. Бинаны төзекләндергәндә нинди хаталар җибәрелгән әле тикшереләчәк. Бу очракта Казанга хас булмаган төсләр куллануда чит илләрне мисал итеп китерүдә булышмас мөгаен. Гөлнәс Сәйфетдинова, Ренат Сафин, Яңагастыр каналы. Такси чақыртырға да, қунахана табарға да ярдәм итәләр Қазанға келген туристлар һәм жанатарларға кеңеш беру урыннарында эш қызғаннан қыза. Айрыша башқалада футбол ойыны көне көп сұрау белән мөрәҗәгать итәләр. Футбол буенча дөнья чемпионаты башлануға ук Роспотребнадзор идарәсенә 62 кеше шалтыраткан. Россиягә килгән қунаклар нинди проблемаларга юлыга һәм аларга кемнәр ярдәм итә? Руслан Хөснудинов шул хакта. Польшадан килгән Матеус Полинский Мәскәүгә поездга билет алырга чират тора. Тел белмәү киртә түгел аңа волонтерлар, тимер юл вокзалы хезмәткәрләре ярдәм итә. Мин Мәскәүдә, Калининградта булырга өлгердем, инде хәзер ниһаять Казанда. Кызганыч бушла йөрүче поездның китү вакыты минем өчен уңайсыз. Шуңа да билетны башка вакытка алырга булдым. Минем янга киң күңелле ярдәмче килде. 5 минут дигәндә билет колда, димәк, сәяхәт дәвам итә. Мондый төрдәге консультация пунктлары
белгілері теміріл вокзалындағына түгіл аэропорт шылай қолық көп ері тұрған башқа орынларда да орнаштырылған. Мисал үшін Шотландиядан келген жанатарлар шәхәр картысы білен қызықсына. Соба қызы Рузиля Мусина Панамадан келген жанатарының сұрауына жауап береге ашыға әлі кешегіне КФУ-ның шет тілдер факультетін тәмамлаған, бүгін енді алған білімін ұста қолдана. Түрлі жерде түрліше инглиз тілінде сөйлеседі. Мәселен, Австралияда ол бір түрлі инглиз тілі болса, әлбетте Кенияға Америкадан келген кішілер олар испан тілінде сөйлеседі, һәм олардың инглиз тілі бик көпке ойрыла. Чиста инглиз тілінде. Әқайбір жанатарлар ердемшіл волонтерларға хам темір ел вокзалы қызметкерлеріне ашық езілі хам яғымлы болғаны үшін өзлері де рахмет білдіре. Колумбиядан келген қонақ мені сувенир етіп өзінің странасының флагын берді. Туристлар жит шахардарда юғалып қалмасын үшін рус хам инглиз тілінде мақсус білішмәліклерді тараталар аны 40 мың тираж білен бастырып шығарғанлар. Роспотребнадзор идарасында хәр шалтыратуға жидди қарайлар. Поступило 62 звонка. Футбол бойынша дүния чемпионаты башланғаннан берле 62 шалтырату қабыл итті. Ғадетте олардың көпшілігі юл билетларын кері тапшыру яки алыштыруға қарай. Шылай қонақханалар белән дә қызықсыналар. Консультация пунктлары футбол бойынша дүния чемпионаты тәмамланғанша қадар ішлеяшек. Әлігі бір ғана мұражағаттың да хәл етілмеше қалғаны болмаған ең мұхимі тігі яки бұл мәселеге ең бірінші ратта ашықлық кіртіргенгіне керек дей білгішілер. Руслан Хысынжинов, Андрей Синтальцев, Яңа ғасыр каналы. Чылны мясо компаниясын хоман тикшерелер, дуңғыз сетіне кім халал томғасы қойырға рұқсат бергені барысында ауыл хожалығы министрлігінде ұйыштырылған махсус комиссия тикшерешек. Есіңізге түсірейік, бұл халден соң Рүстем Миннеханов Татарстанда жетіштірілуші халал ризықларына тикшеріп шығаруға қушты. Әзір комиссия Тухай районында ішле, аннары қалған предприятиелерге де келешекләр. Алға таба қатнаш продукция шығарушыларға сертификат беруіне шиклерге ойлайлар. Татарстанда халал стандарты не дәрежеде өтелуі тұрғанда, Лейсан Сабирова. Бұл халал үрдәкләр. Неге десең, шариғат қанунларына туры келген продукция шығару үрдәкнің нинди шартларда тәрбиеленуінен башланады дейлер берді. Одна из гарантий, наверное, самых сильных, что... Жетіштіруде болған барлық стандартларына да өтеуіне көзетебіз. Құшыларына шалушы кіші 5 уақыт намаз оқи. Бұл мұғайын оның тәртіпіні бұзуға юл қоймауына ең зор гарантияларының бірсідір. Намысына қоршы барып, бисмилла айтмей шалуына шит ят кішіні процесқа қатынаштыру яки механик шалуға юл қоюны шиклей. Сәуде кештәләренә продукт инде менә шушындый яшел тамга белән эләге шул рәвешле җитештерүче үз продукциясе өчен тулысынча җавап тотуы хакында белдерә. Узган атнада кибет кештәләрендә халал тамгасы куелган дуңгыз ите барлыкка килә. Чылны мясо компаниясе уеннан уймак чыгара. Чылны мясо предприятиесенең бу халал булмаган продукцияга шул футбол этикеткасын кую комитет баланс согласования үтмеді. Қазір енді сертификация тулысынша алынды. Продукцияны сатудан алалар, әмі 500-600 дәнеден тұрған бірінші партия енді торалы білгірі. Шуңа да қорамастан Шалыда барлық фирма кебетлері ішлі, предприятиенің халал тамғалы продукциясы сатылы. Идут разбирательства по этому поводу, да? Но конкретно никаких действий против того, чтобы запретить выпускать халял, еще не было. Бухальденцек президент Татарстанда барлық халял ризыкны тикшерге буйырды. Создана комиссия. Ауыл хужалығы министрлігінде чылны мясо мәселесі бойынша комиссия болдырылды. Ол әлігі тұр продуктны жетіштіру кімнің башына келуін, оны шығаруға кім рұқсат беруін ашықлаяшақ. Шуннан соң тикшерілешек предприятиелер исемлігі түзілешек. Комиссия дайым ішлеуші орган болып қалырға да мүмкін. Илда сертификациялау бойынша 13 система, тағын дүние нәзәрәтләре қоршында 20 комитет бар. Татарстан комитеті берген стандарт бойынша ел сайын 3 миллиард сумлық продукция жетіштіріле. Обязательно. Полное доверие. Гарантирует качество. Урыс ма, татар ма, чуаш ма сейін үш бит продукция сифаты болу болмаудан тұра. Халал центрға жүрем. Анда потому что сертификатлар нелер бүтінсі бар. Бүтін әйбірін декшіріп тұрғандарын білемін. Алға таба Татарстанда бір юлы халал хам халал болмаған продукция жетіштірушілерге сертификат беруіні де тоқтатуға есептейлер. Лейсан Сабирова, Александр Лабанов, Ильшат Аюпов, Рамиль Закиев, Яңа ғасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары программасын қарайсыз, солдағы минутларда. Бюджет урыннары арта, милли кадрларны әзірләу оқсый. Милли кадрларны әзірләу количествоны кимімәді. Татарстан вузларында абитуриентларына нече қаршы алалар. Айзат Шаймарданов. Чемпионат журналистларны да бірләштірі. СМСС, мен ТНВ яратам. Не үшін Швейцарияның спорт журналисты ТНВ каналы білен қызықсына. Айгүл Бәдретдинова білішті.
Ушығылы бұлушыларға яңа салым, Россияда мұндай кішілерінің шәлінеген контролге алу үшін яңа механизм бұлдырмақшылары бүгін елінің федерал салым қызметі башлығы Михаил Мишустин бұқақта Владимир Путинға жеткерді. Бұл айтуынша, интернетте мақсус қошымта барлыққа келешек өзін іш білен тәтмин түшілер үйденгіне салым қызметінде тіркеліп, хисап бермеше оқша төле алашек. Тәжірибе рәуішінде системаны башта Мәскеу, Мәскеу өлкесі, Калуга һәм Татарстанда сынап қорарға жиналар. Бүгін президент Рустам Миннеханов түрік делегациясы білен ұшырашты қунақларыны ол Түркиеде президент сайлауының оңышлы ұзуы білен құтлы. Рәжеп Тайып Эрдоған көпшілік тауыз жиып өз орнында қалды. Түркия білен Татарстан арасында қызметтәшілік елден ел нығығына, ұзған ел тавар айланышы 40%-қа ұқартқан, келешекте энергетика, нефть һәм химия, машина түзіліші, IT юнәлішлерді проектлар бұлдырға планлаштыралар. Шелтер компаниясы бүгін өзінің еллығы отырышын ұздырды. Онда хүкімет рейсі Алексей Писошында қотнаша берді. Шолайық директорлар советінда сойладылар. Компания ұзған ел олға қойылған бұрышларыны өтегені. Түп мақсат құланышылар білен қызметтәшілікні нығыту. Ұзған елғы кірім көлемі 27 миллиард сум. Шеста табыш есе 3,16 миллиард сум. Алексей Писошын компания шенлігін хәм қызмет көрсету сыйфатын юғары бәйледі. Ол бүгін директорлар советінің рейсі едіп те сойлады. 1 сентябрьден Татарстанда Милли институт ішли башлайшек. Бұл хақта бүгін мәғариф хәм фән министрі Рафис Бұрханов білдірді. Бұл оқу йұрты оқытушылар, журналистлар, мәдениет білгішлерін әзірлейшек. Журналистлар білен ұшырашуда Татарстан юғары оқу йұртларына абитуриентлар қабылы ету турында да сөйлештілер. 16 мың ярым студентқа бюджет орынлары берілешек. Бұл ұзған ел білен шағыштырғанда есе 5%-қа көбірек деген сөз. Сәмінә милли кадрлар әзірлеу елден ел қиынлаша. Ең қиметлі білгішліктер қойда соң. Айзар Шаймарданов шул хақта. Динар Гилмединов документары білен Қозан энергетика университетінің қабыл ету комиссиясына келді. Ол мұнда 4 ел бакалавриатта білім алған. Қазір магистратураға кіріге ойлай. Құмына давам тіреді. Көбірек білім алар. Нарсын Қазан дәулет энергетика университетінде барлығы 2800 абитуриенттің күтілер бюджет орынлары биыл вуз үшін 7%-қа артқан. Жыл қуақытта бейелер де көтерілген. Минимально у нас где-то 103. Это на дневное обучение. Түлеулі оқу 103 мың сумнан башланып, 164 мыңға қадар дәуам етті. Яқынша бірден алып 4%-қа қадар артты. Ең қиметті оқу йұрты деп Қазан федерал университеті санала. Елына орташа 157 мың 980 сом шығарып салырға тұры келешек. Каида есе 155 мың сом, медицина университетінде 149 мың сом сұрайлар. Білімні ең арзанлы бәйеге аграр университетті 80 мың сом, һәм тезбеда 69 мың сомға берәлер. Қазіргі уақытта Қазан федерал университетінің қабыл ету комиссиясы бұл бұш дейерлік абитуриентлар юқ дәрежесінде. Һәм бұл аңлашыла да, чүнкі қазіргі уақытта бірден дәулет емтиханының барлық нәтижелері де белгілі түгел. Һәм кайбер әулер әлі аттестат та алмаған. Шоңа да инде июль башында бірді абитуриентлар ташқынын күтелер. КФУ-ның татар тілі білгішлігіне оқырға әлігі бір кішігіне ғариза қалдырған. Татар тілі, татар әдебиеті, хәм журналистика бойынша 15 бюджет ұраны қаралған, хәм де енді педагогик юнәліш бойынша инглиз тілі, татар тілі, татар әдебиеті, хәм де түрік тілі, қытай тілеріне 25 бюджет ұраны бар. Милли кадрлар әзірлеу әлігі КФУ желкесінде, оның ректоры Елшат Ғафуров бұршылмасқа шақырды. Милли кадрлар әзірлеу те количественно кемімеді. Но біз әлі 4 ел әберсе выпускать етешекпіз. Милли кадрлар әзірлеу мәселесі алға таба жайға салынашақ деп шандырды мәғариф министрді. Рафис Бұрханов 1 сентябрдан яңа милли институт ішлі башлаяшағын айтты. Журналистлар да болашақ, педагоглар да болашақ, анда мәдәният ішілері де болашақ. Милли институт бұлдыру хақында ұзған ел Рүстем Миннеханов өз юлламасында еткен еді. Болашақ оқу йұртының әлігі ісімі де аның мүстақил яйса КФУ қаршында ішлеешек мейкенлігі де белгілі түгіл. Қазір екі ай ішінде мұны хәлитерге шандырдылар. Айзар Шаймарданов, Мараз Айдулин, Яңа ғасыр каналы. Бүгін елінің мәғрифет министрі Ольга Васильева бірден дәулет емтиханына қарата өз фикірін жеткерді. Ол айтуынша білім берәлер, ә егі білен дәрежесін түгел ашып бере алмайлар. Оқи тұрғаны предметінің іштелігі юқ, ә біз оны бейлерге тырышабыз. Бұл парадокс дейді Васильева. Шыңа да ол ғымыми білім берінің яңа стандарттары ішләні біткен тезден қабыл етілерге тиеш деп те білдірді. Тарихи хәтер проекты отанперверлер тәрбиелі бүгін бірдәм Хараси Сияси партиясының түбек бөлігінде федерал проектіні тұрмышқа ұшыруға бағышланған ұлтырыш ұзды. Әлге программа Татарстанда шоқты актив өтеледі қотмашушылар ел дауымында. Республика бойынша ешілерді патриотизм хислерін тәрбиелі, бейік отан соғышында хәлек болғанларының істәлігін мәңгілештіру, район өзеклерінде, музейларда түрлі шаралар өткеру нәқ міне тарихи хәтер проектінің түп бұрышы болып тұра.
Сегодня мы подводим промежуточные итоги и ставим. Без бүгін қойбір ішленген ішлерген нәтиже шығарабыз, олдағыларына мақсатлар қойабыз. Шыннан да тарихи хәтер проекты ол өзгере. Узған ел патриотик тәрбиеге иқтибар берген болсақ. Хазір ісе балаларына қызықтырыр үшін түрлі шараларда өзлерін қотнаштыру керек. КПРФ партиясының Татарстан бөлігі бұйылғы ішленлігіне нәтиже асады. Ярты ел ішінде фракцияның 6 отырышын түгерек үстелілер, жиылышлар оздырғаннар. Бұйыл Қызыл армияға һәм комсомолға 100 жыл тулуыны белгілеп өткеннер. Бүгінгі малбуғат ұшырашуында пенсия реформасына, яғылуқа бейі артуға, НДС көтерілігі қарата өз фикірлерін де білдірділер. Дәулет советіндегі КПРФ фракциясы біздің партияның қорғаларын өтеуші президент сайлауларына әзірлік бойынша көп ішлер башқарды. Халықны бұрша Куп мәселелерге законнар тәкъдим ителде. Халық бізге мөрәҗәгать итә, 396 хат алды. Қозан паркларында йол итәргә һәм күңел ашарга гына түгел, кино да карарга мөмкин. Футбол буенча дөнья чемпионаты барган көннәрдә шундый яңалык кертәләр. 29 июньнән 14 июльгә кадәр Горки Әмәт урман паркында, Горки исемендәге паркта һәм Аксенов исемендәге скверда спорт турында кинолар күрсәтеләчәк. Анда «Моя жизнь», «Пеле рождение легенды» кебек фильмнарны күрергә мөмкин. Чара кичке 8 яртыда башлана. Қозанға Катар журналистары келді. Олар дүния біріншілігі уақытында матбуғат вәкілдері білен әшілеу тәжірибесін үйрене. Енді 4 елдан өздері өкі шунды ярышлар қабыл етеші ғарап қаламиялары IT паркта орнашқан матбуғат өзегін қорады. Мында 40 үш орны бар. Жанатарлар зонасында да журналистар үшін шортлар болдырылған. Техник жиқазларыны да қорадылар. Мыңа қадар Катар вәкілдері Санкт-Петербург тәжірибесін үйренген. Журналистарын айрушы Қозан арена стадионы жәліп етті. So yesterday we were very fortunate as well. Біз кеше Қозан арена стадионында болдық. Ол біздің бүтін командаға шады. Біз Қозанға келіп, чемпионатын ұйыштырудағы ең яқшы мезгілдеріне үйреніп кетесіміз келе. Бір ой ішінде жекмішлеп спикерларына шақырып, 50-ден артық пресс-конференция оздырашақ. Біз шул тұрыда сіледік. Хәм оларны қызықсындырды сайт федеральный нешек ішлі, хәм баджылар нешек берелер журналистларға бұ тұрыда тағайынлып түгелірек сілеп бердік. Футбол стадионларына, урамларына ғана түгіл, хәтті моданы да яулы. Бүгін ер егітлер мәшкілі футбол стилінде шешкестері, қатын қыздары тұрнақларына туп рәсімі түшірі. Дүния чемпионаты моданы нешек өзгерткені хақында Нияз Рахман. Ильшат Ваказовқа футбол жіні кішкенеден қоғылған Россия жилмасы үшін жоната. Чемпионатның бүтін ойынларын қора бара Қазан урамларында түрлі футбол жанатарлары білен оралаша. Модадан да артық қолмас үшін шешен өзін шәліклі формаға кіртерге бола. Небәрі бір сағат керек әм чемпионат үшін яңа образ әзір. Болды. О, шлаймын әйем. Нәтижесінден Ильшат қанағат қолды. Лик шундай план бар еді Гүлназ білен, мені башқа деп айтеген, шундай прическаны кіртерге, топ рәуішінде хиялар бар еді өзімнің де, Гүлназ жоқ деп айтмады, міне солай тура келді, Аллаға шүкір чемпионат мені уақытында шундай прическа сатып қойдық. Шешкесі ұстасы Гүлназ Сафина чемпионат барышында мынандай уникал образларны іздеушілер шуақтай артты дей. Футбол темасы һәр уақытта актуаль. Балалар футболистларының есімлерін, причаскаларын өздері көрсетіп, мені де үйретіп өтірділер. Олар футбольный туп ясатырға, футбол тубы ясатырға сұрылар. Полоскалар, Рональдының причаскасы бүтін сіне ұшыынды. Тегі мода бүгін бүтін Россияны яулы. Мұнысы Калининград шахары туп формасында хам кумирларының күкіпі кеттіп, шешкестерілігі әтіләушілер артқан. Прическу, как у Криштиану Роналду. Мин нәқ мені Криштиану Роналду көбік шәшкі істерге болдым. Біраз ғалавиннықына да ұшады көбік. Ләкін зиянлы түгіл. Бізнікілер чемпионатта жинсе, мин башымны ешіл түске бұятырға әзір. Әмесірлер бізнікілерден де артыра. Олар башларына өз ойыншылардың рәсімін түшіра. Қазан егіті Илнар Набиев бұ чемпионатта енді 3-ші топқыр Австралия жилмасының шәшен кесе. Біздің ең бірінші клиент болған еді Тим Кахел. Тонылған Европада көбісі шуны білелер. Егітлер бек тәдәпшен дейін. Бек ебық команда. Бізге кіргеш шунда сразу әйттілер. Телефонларыны, автографларыны бүтінсі ерамай. Ератлар шеш, хатын қызлар тұрнақиясы футбол тұбы, ләмнер түшіра. Әбі жанатарлар Санкт-Петербургта тәннәріне рәсім түшіра. Ия бразильский флаг и флаг Колумбии. Бу Россия, Бразилия һәм Колумбия әлемнәре. Без үш дус бу чемпионатны әнә шулай мәңгеләштергә булдық. Дөнья чемпионаты төрле төсләргә күмән һәм уйламаган адымларга әтәрә. Нияз Рахман, Андрей Синтальцев, Ренат Сафин, Яңа ғасыр каналы.
Әлбетті, бошларын футбол тубы білен бұтамасалай дәрі енді. Чемпионат футболшыларына, хәм жанатарларына түгіл, түрлі илдерден келген қалам иелерінде бірлештіре. Бүгін біздің каналға Швейцарияның спорт журналисті келді. Бұ оның шәқси тілегі бұла Бёрн шәһәрінде яшаушы Морис Кристиана Марталлер. Тамырларым тотарнықы болырға мүмкін дейді. Шетел журналисті республикадағы бірден-бір милли каналыны көріп, Татарстан жерлігінде спорт хабарларының нешік әзірленуін қорап кетерге тілеген. Аңа бізді ұшады ма? Айгүл Бәдіреддинова баян етер. Швейцария журналистары бізге күн сайын келмей, шоңа көрәбіз қадірлі қонақны ішік алдында оқаршаларға болды, татар тілінде исәнләшіп. Исәнмісіз, неші қәлләрігіз? Thank you very much. I'm very fine. Thanks. Рәхім етігіз. Дерман Тамедия басмасы корреспонденті Иңілік телестудияға ел тұтты. Біздің каналының спорт журналисті білен олар тез ортақ тіл таптылар. Kazan team Akbars, they are winner Gagarin Cup in this season. Морец Марталлер Татарстан турында озмы көп мейіштіп біле, айруша спорт клубларымыздың ұңшылары хоқында. Мәселен, оның одашы Морец Бауэр Рубинда ойнаған, әмі Морец Стэнвіға мұның үшін түгілі мәдәниетіміз журналистларымыз білен тонышырға келген. Озан турында мұңа қадар ішіткендерім күңілді оңай кейслергіна ұйатты, әмі менім өзімнің барып көресім келді. Әлі чемпионат бар, сіздің мұнда барсы да юғары дәрежеде. Сізем, сіз ешәуінің емін оңлап ешейсіз. Морец Марталлер тамырларым татар дей шуңадыр ма бізге мәхәбәтін ол ұқта демеше татар тілінде оңлатты. СМСС, мен ТНВ яратам. Бүгін Женевада 200 кішілік татар диаспорасы ешей шуңа Швейцария журналисті Татарстан қаманың кішілері дұрында қәр түрлі мәғлуметіні су көбік етті. Да, мастер спорта, да. Татарстан президентінің спорт қызық сұнуларынан алып, татарларының заман шатырмышына, тіл хәм дин үзіншеліклеріне қадар, ешіткенлерін ұл күйін дәфтеріне язып барды, хәм хишексіз Швейцарияға қайтқаш зур репортаж әзірлейшек. Ну вы же всех. Смайл. Истелікке фото хәм қол қысышу. Морец Марталлер мундиаль біткенше Қазанға тағын бір келерге бағда етті. Айгүл Бәдіреддинова, Марат Сәйдкәрәев, Яңа ғасыр каналы. Бүгінгі міне шундай хабарлар де, оңыштар сізге һәм иң мөһиме сәлемет болыңыз. Татлы гүлім сен екен, назлы хисім сен екен, менің үшін яратылған сүйген ярым сен екен. Қойнар хитларына Бұлғар радиосында тыңлағыз. Бұлғар радиосы тәғдім етті. 30 август пирамида. Бұлғар радиосының бәйрәм концерті. Татар эстрадасының популяр жыршылары бір сәхнеде. Боштана 18 сағатта. Девчонки, а вы «Три плюс два» уже смотрели? Говорят, забавный. Ну, Ленка, тебе лишь бы кино смотреть. Кино вас это он сам себя не запустит. А ну, работать пошли. Да запустим. А потом вместе посмотрим. Казань-Оргсинтез. Сила традиций. Добро пожаловать в семью. Спутниковое телевидение от 0 рублей в месяц. Телекарта. Смотри, не переплачивай. Мы тщательно проверяем аккумуляторы АКО. 46 контрольных проверок. Высокие пусковые токи. Соответствие всем техническим характеристикам. Отсутствие внутренних дефектов. Все для того, чтобы машина заводилась всегда и при любых условиях. АКОМ. Гарантия 36 месяцев. Исәнмісіз, құрметлі телевизор қарушылар, эфирді қауа тұрыша. Сифатлы хәм орзан шкаф көпетілесіз мә? Данил Майсер мұны шыңға ұшырыр. Июнь ойында 20% тошлама білен заказ берілге ұшығығыз. Данил Майсер, Қозан, Востан, Урам, 23-ші үрд. Телефон 2-167-166. Янықс погода сервисі мәхілмәті бойынша күн яқын шығышта, бүгілме болыз нақайда еңғырлы, температура 30 градусыла. Күн яқын батышта, түбен қамақ таны шалабуғада еңғыр күтілі, температура 28 градус. Түн яқта Минзелі, Әгіржі Минзелевскеда шулай оқ еңғыр болды ұқтимал, 30 градусыла.
Түнекін бұлтышта орша, көпмара бұлтышта біраз яңғырия ошақ. Температура 28 градус. Күнекін бұлтышта бұлғар бош үпреліде яңғырлы. Температура 29 градус жылы. Өзекте 600-тай нұрлады құсубайда шулай оқы яңғыр күтілі 29 градус. Олда өкінерді қызу бұлашақ, емсішінер ықтималы оз. Башқалабыз Қазанда яңғыр бұлы ықтимал. Температура 27 градустан 29 градусқа қадар жылы. Түнек күн батыштан орташа тезілікте жел. Атмосфера басымы тіркеміш бағанасының 757 миллиметрін тәшкілейді. Қауының шауыштырма шадымылығы 58%. Магнит толқыны көтерме. Әлігі сағат кәмінәш олар сізіні қауатырышы білен Альбендір Шықапов таныштырды. Кейфлеріңіз қаша көтерін көбілсін. Сау болығыз.